Таңғы сағат 4 шамасы. Тәтті ұйқыда жатқан Аяны ұялы телефоным шалдырып оятып жіберді. Ая ұйқылы-ояу көзбен тұтқаны көтерді. Алло, сәлем, жаным. Бұл Аяның сүйіктісі болатын. Таңғы сағат 4, бұдан хабарың бар ма? Иә, Ая. Даусы қорқынышты естілді. Иә, жаным, не болды, бәрі жақсы ма? Даусыңа не болды? Ая қорқып кетті, ұйқысы шайдай ашылды. Жоқ, жаман, мені кешір. Мен өз бақытымды таптым. Ертең бұйырса, оны алып қашамын. Өз бақытыма үйленгім келеді. Ашуланбашы. Не дедің? Ашуланба? Қалайша? Иә, түсінем, 3 жыл жүрдік, мені сүйесің, иә. Не айтарымды да білмеймін. Ая, не, тағы не айтайын деп отырсың? Мүмкін, сол бақытының аяғы ауыр шығар. Жоқ, балдарың да бар ма? Нешеу? Екеу ма? Ая қатты ашуланды. Әрине, ашуланады. Ол Мансұрды сүйеді ғой. Оған тұрмысқа шығуға дайын болатын. Осы жігітті шын сүйіп, оған 3 жыл уақытын сарп етті емес пе? Ал мына жаңалық. Ая жүрегі қан жыласа да, тек ашуланып тұрған адам кейпінде қалды. Не деп тұрсың, Ая? Қайдағы бала? Ая, түсінем, әрине. Енді солай болып қалды. Жақсы, қош бол. Қайырлы түн немесе қайырлы таң. Мансур? Шынымен де? Иә. Жоқ. Аяның даусы жай шықты. Бұл шындық, Ая. Мен өз бақытымды таптым. Түсінуге болады ғой мені. Мен бақытымды ертең алып қашамын. Бақытты? Көзіне келген жасты, өңешіне тығылған өксікті ішіне тығып тұрып, бол, иә, бақытты бол. Осы таңды Ая көз жаспен қарсы алды. Ол өзін сабырға шақырып, Мансұр енді сен үшін жат. Бұл өмірде не тек сол ғана менің жүрегімді жаулаған ба? Жоқ, мен әлі ондай Мансұрдың мыңын табам. Ол осылай дым білмегендей оқуына барды. Жүзі жадырап, күлімсіреп тұрса да, жан дүниесі алай-дүлей. Ая университеттен шыққан соң құрбыларымен қоштасып, үйіне қайтты. Жолда келе жатқан кезде кенеттен бейтаныс машинадан үш жігіт түсіп, Аяның қарсылығына қарамастан, машиналарына оп-оңай салып алды. Бір үйге әкелді. Ал бір әжей Аяның басына орамал жаба салды. Түкке түсінбеген бейшара қыз жылай берді. Шымылдырық ілінген бөлмеге әкеліп отырғызып кетті. Қорқыныш тұла бойын биледі. Не болып жатыр? Мен үйге қайтқым келеді, деді даусы дірілдеген Ая. Ал оған бір әйел: «Жоқ, қалқам, сен осында қаласың. Ақ орамалың құтты болсын», – деді де шығып кетті. Бөлмеде адам да жоқ. Жақсы болды. Соткам қайда, соткам? Ая ұялы телефонын алып, дереу сүйіктісіне соқты. Алло, Ая, қалайсың? Мансұр, Мансұр мені алып қашып кетті. Мені алып қашып кетші, мені алып кетші. Қорқып отырмын. Өксіп, өкіріп жылап жіберді. Әзілдеп отырмысың? Ая, тыңдашы, енді кеш. Мен өз бақытымды алып, үйімде отырмын. Сен қандай ойын ұйымдастырсаң да мейлі, енді бәрі кеш, деп ашуланғандай болды сүйгені. Жоқ, сен мені түсінбедің. Мені шынында да алып қашып кетті. Өтінемін, сенші маған. Қорқып отырмын. Мен мұнда қалғым келмейді. Ая қатты жылап жалынды. Мансұр, Мансұр, алып кет мені. Мансұр, естіп тұрсың ба? Алло, алло, Мансұр! Тұтқаны қойып тастапты. Мансұр тұтқаны қойып тастағанына 5-10 минут болды. Сол уақыт арасында қолы жіпсіз байланған Ая әлі де жылап отыр еді. Соткасына СМС хат келді. Жалма-жан соткасын алып, хатты ашып қарады. Мен өз бақытыммен, сен өз бақытыңмен. Бақытты болайық. Ая не істерін білмей сасқалақтап қалды. Бір минут ішінде басына неше түрлі ойлар жүрді. Жоқ, бұл менің Мансұрым емес, жоқ. Осылай шокта отырған кезде есік ашылды. Есікке жалт қараған Аяға: «Иә, мен бақытыма қол жеткіздім. Ал сен ше? Сен де солай ғой, жаным? Менің бақытым сен, ал сенің бақытың мен. Бақытты болайықшы, иә?» Бұл келген адам Аяның бақыты, махаббаты, сүйгені Мансұр болатын. Не жыларын, не қуаныштан аспанға секірерін білмей, Ая Мансұрға қарап ұзақ тұрды. Ал Мансұр Аяның қасына келген кезде ашуға берілген Ая оны ұра бастады. «Оңбаған, есалаң, ақымақ, оңбаған, сені жек көрем, жек көрем!» Ая жерге қайта отыра кетті. «Сұлуым, ренжімеші енді. Жек көрем сені. Кетші, көрінбеші көзіме. Кетші, өтінемін, кет!» Ая қатты ашуланды. Тағы да ашуланатын орны бар ғой. Таң атпай жатып жылатты. Ал сосын бөтен адамша алып қашып бақыт тіледі, зәресін ұшырды. Аяның ашуы да басыла қоймады. Ашуланып Мансұрды ұрды. Жылады, жылады, тағы жылады. «Ақымақ, оңбағансың сен. Мен сені жек көрем. Маған саған жыным келеді, жыным келеді», – дей берді Ая жылап. «Ал мен сені сүйемін, жаным, сені ғана сүйем», – деп Мансұр Аяны құшақтап, маңдайынан сүйіп, қайта-қайта кешірім сұрай берді. Достар, менің каналыма тіркеліп және қоңыраушаны басып қойыңыздар. Өзіңізге ұнайтын кітаптың аудиосын тыңдағыңыз келсе, комментарийға жаза кетіңіз.